Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық филиалының ұйымдастыруымен облыс орталығында жыл сайынғы Асар республикалық әлеуметтік тілектестік акциясы өткізілді. Күрд, татар, башқұрт және Беларусь этно мәдени орталығының мүшелері жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған облыстық мектеп-интернатында концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Шара барысында жыл бойы оқуда, спортта, қоғамдық шараларда белсенділігімен ерекшеленген 5 оқушыға шәкіртақы берілді. Халықтың әлеуметтік осал топтарына қайырымдылық көмек көрсету бағытында қолға алынған Асар республикалық әлеуметтік тілектестік акциясы аясында өтіп жатқан концертті ассамблея мүшелері ұйымдастырған. Этномәдени орталықтардың өкілдері балаларға тәтті сыйлықтарын алып келіп отыр. Және де татар башкир этномәдени орталығының төрағасы Амир Баязитов жақсы оқитын балаларға өзінің стипендиясын белгілеп отыр. Сол стипендияны бүгін осы іс-шарада балаларға тапсыратын болады. Осы мерекеде оқуда озат қоғамдық шараларда белсенді 5 оқушыға 5000 теңгенің шәкіртақысы табысталды. Мысалы, Виктория Рогачева спортқа мықтап ден қойғандардың бірі. Бойжеткен жақында Ресейдің Архангельск қаласында гыртасын көтеру спортынан 60 келі салмақ дәрежесінде 7 дүркін әлем чемпионы атанып, оған қоса қанжығасын 3 күміс медальмен майлады. 11-ші сыныптың оқушысы болашағын қаржыгер мамандығымен байланыстырғысы келеді. Балалар үйіндегі осы балалармен араласып отырдық. Енді олардың өмірге деген құлшынысы өте жоғары екен. Олар осы біздің арамызда өмір сүргісі келеді. Олар жетістіктері өте көп болды. Өте үлкен жетістіктерге жете берсін. Арман қуаныштары орындала берсін. Өмірдегі өз мамандықтарының жақсы мамандары бола берсін. Және де осы өз ата-аналарын жасаған қателіктерін олар жасамасын. Маусым айында осы мектеп-интернаттың 14 түлегі мемлекеттік сынақ тапсырады. Ассамблея мүшелері ұлттық бірыңғай тестілеуде 90-нан артық балл жинаған оқушыларға ұялы телефон сыйламақшы. Мен қазақ тілі, химия, физика, Қазақстан тарихынан қалалық облыстық олимпиадаларға жиі қатысып тұрамын. Қазір ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жатырмын. Алда сынақты ойдағыдай тапсырып, әскери оқу орнына түсіп, болашақта әскери қызметкер болғым келеді. Бүгінде білім және тәрбие ошағында жалпы 130 оқушы білім алады. Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.